мен тірімін уайымдамаңыздар, менде бәрі жақсы. Енді мен күнім қазір клиникаға барам, жаңағыдай мұрнымды полностью чистка жасатамын, күніге жудырып деген сияқты. Одан бөлек сол уколымды салдырам, системамды салдырам, сонымен күнім өтіп жатыр. Үй жаңа больница, үй больница деген. Жалпы мына жақта көріп тұрсыздар, отек болып тұр. Бетім кішкене емес, нормально отек болып тұр, пока ол отек. Енді әлі 10 күн бар ғой, кетеді. Бүгін 4-ші күн после операционный. И мен мына жағымда нені алып тастады, байқасаңыздар, құлағым артына айтқан едім, сіздерге ол жақтан бір керек нәрсе алды мұрныма деп. Сол енді шүкір жазылып жатыр. Мұрным ішінде отек бар, сырты отек деген сияқты. Енді ол уақыт өте келе ол кетеді. Сонымен менде шүкір баққа жақсы бәрі. Енді мен ертең мұрным жазылғаннан кейін точно үйде отырмайын деп тұрмын, себебі қазірдің өзінде мен кәдімгідей үйде отыра беріп жалығып кеттім шынымен де. Мұрным жазылмай тұрып та енді 1-2 күнде уже шыға беруге болады. Пока душқа түсіп жатқан жоқпын деген соң, былай кішкене өтірік жуынып жатырмын. Басы пока жууға болмайды дегеннен кейін бүйтіп полностью түйіп алдым, енді майы білінбесін деп. Одан бөлек сіздерге айтқым келген басқа нәрсе бар. Енді былай тыныш жүрсем де маған әйтеуір бір тыныштық болмай кете ма арасын, сондай бірдеңе. Анау адамдар қаяқтан шығып алатындарын білмеймін шыны керекші. Бір шығып өздерінше бірдеңе айтқысы келеді, жертва болғысы келеді. Ер азаматтар, сіздерге айтарым, жертва болмаңыздаршы мүлдем. Сіздерге мүлдем жараспайды ол нәрсе. Әсіресе жалпы былай ғой, енді маған көп сообщение сондай нәрселер жіберіп жатыр да, осылай сіз туралы осылай деп жатыр ғой деген сияқты. Мен негізі мен туралы бірдеңе десе, мен оған жауап бергім де келмейді. Бірақ енді мына жерде фактіме семьяма келген кезінде бұл нәрсеге жауап беремін, балаларыма қатысты нәрсе болса деген сияқты. Енді бұл жерде бір кісі айтып тұр, что бізге көмектеседі екен, балаларына көмектеседі екен, оказывается. Бірақ мен бірде-бір рет Каспийме бір сол кісіден ақша түскенін соңғы 4 жыл 5 жыл мүлдем көрмегенмін. Және де наоборот, менен қарызға ақша сұраған адам кезінде талай рет менен қарыз ақша сұрап, сөйтіп жоқ болып кетіп жүрген адамның өзі солай айтқанда мен өзім күлкім келді біріншіден. И және де хабарласып балалар қалай деп сұрамайтын адам солай айтқаны кішкене енді күлкілі болып көрініп тұр әрине. Қараңыздар, сіздерге мен бір сөзбен айта қояйын. Бұл менің семьямда, менің семьям деген мен 2 ұлым және де мен. Аллаға сансыз шүкір, Алланың арқасында одан кейін өзім обеспечивать ету, жаңағындай мектептері болсын, шүкір екеуі де частный мектепке барып жатыр қазір. Екеуінің мектебі, екеуінің киімі, тамағы, осы үйдің квартираның оплатасы, няньканың оплатасы, бүкіл нәрсе менің мойнымда. Және де оған басқа адам себеп болып маған көмектесіп, осынша мына балаға нан аларсың, киім аларсың, тамақ аларсың болса, басқа нәрсеге деген нәрсе болмаған. Және де неге олай өздерін басқаша көрсетіп, мен көмектесем деп айтатынына мен өзім таңқаламын шыны керек. И плюс қыздар, мен сіздерге айтарым, оказывается, ажырасқаннан кейін алиментке бермей күтіп жүрудің ешқандай да бір керек жоқ екен. Оказывается, беріп тастау керек екен алиментке. Сен ол адамды жарайды деп үндемей жайына қойсан, оказывается, ол құтырып, өтіріктен сен артынан неше түрлі әңгіме айтуы мүмкін. Мен көмектесем, мен қарай алсам деген сияқты. Сол үшін мен шештім, әдемілеп тұрып алиментке беріп, ақыры саған типа көмектеседі екен, якобы. Шын мәнінде көмектессін ақыры. По закону көмектессін. Әрине, оның өзін көмектесе алса.